Бүгін сіздермен өте дәмді яблочный пирог дайындаймыз. Ең алдымен бізге ұнымызға қопсықыш салып араластырып қоямыз. Содан соң бөлме температурасында сары майымызды саламыз да жақсылап араластырамыз. Үстіне секер саламыз, араластырамыз. Жұмыртқа және қаймақ салып, енді қамыр илейміз жұмсақ. Қамырымыз дайын болды. Дайын қамырды тоңазытқышқа салып қоямыз. Енді қаймағымыздың үстіне секер, жұмыртқа салып, кукурузный крахмал салып, салмасын дайындаймыз. Венчикпен араластырып. Осымен салма дайын. Енді дайын қамырды алып, формамызға орналастырамыз. Видеодағыдай. Қамырымызды орналастырғаннан кейін үстіне осындай уақтап туралған, жіңішкелеп туралған алмаларымызды салып орналастырамыз. Алмамызды орналастырдық. Үстіне салмасын құйып, бетін тегістеп жіберіп, содан соң қалауынша арахис немесе кез келген әдемілік үшін шоколад болсын сеуіп шықсаңыздар болады. Мен арахис сеуіп 170 градуста шамамен 50 минуттай пісіреміз. Пирогымыз пісті, әбден суытамыз, содан соң кесіп көруге болады. Өте дәмді, керемет болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ас болсын.